16 мың долларға ота жасатып, баласының жарты беті жансызданып қалған атанылар үнділік дәрігерді шақырып берген компанияны жазаға тартылуын қалайды. Олар құлақ мүкістігіне операция жасату үшін ел жұрттан ақша жинап қазақстандық компанияға жүгінген. Ал ота жасаған шетелдік дәрігердің рұқсат қағазы болмаған дейді баланың анасы. Даулы мәселенің аққарасын Әлібек Шынтемір анықтап келді. Отадан опық жедім деген Ольга Осипова осыдан 2 жыл бұрын 5 жасар баласының құлақ саңлауына операция жасатқан. Туғаннан құлақ сүйегінің бітеулігі бар ұлының сәтсіз отадан соң жағдай одан бетер нашарлап кеткенін айтады. Астанадағы клиникалардың бірінде орналасқан медициналық орталықтың тіпті рұқсат құжаты да жоқ дейді, бірақ оны кейін білген. Это был просто... Ол кезді нағыз тозақ деуге болады. Баламның бетін тілгілеп тастап, бір күн болмай жатып клиникадан шығарып жіберді. Ал отандық медициналық туризммен айналысатын екі азамат үндістандық дәрігерді жарнамалап тауып берген болатын. Отадан соң не әлгі жауапты компания, не дәрігерлер жағдай сұрамады. Сол күні 5 жасар науқастың құлағына ота жасалып жатыр деп, мына видеоларды жіберіп, ата-анасын сендірген. Алайда кейін дәл осы кадрлерді басқа да науқастардың жақындарына жібергенін біліп қойыпты. Өйткені дәл осы үнді дәрігерінің қолынан зардап шеккендер саны арта бастады дейді шағымданушы. Қазір олар бірігіп, жоғары сотқа арыз берген екен. Үш баланың ата-анасы жүгінген, өткен жылы тағы да бір баланың ата-анасы тағы да осындай шағыммен жүгінген болатын. Бұдан да басқа да ата-аналар туралы білемін. Бұл Индия елінен врач, Қазақстан Республикасының заңнамасы бойынша біздің мемлекетте операция жасау үшін, кез келген медициналық көмек көрсету үшін разрешение алуға міндетті болатын, бірақ ешқандай да разрешениесі болмаған. Яғни организациясында лицензия жоқ, оның шетелден шақырған дәрігерінде де лицензия жоқ. 110 балаға операция жасалған туралы бізге белгілі. Дәл осы медициналық туризм компаниясынан зардап шектік деген тағы бірнеше атана да қорлық көрдік деп отыр. Олар Қазақстан бойынша дәл осы дәрігерге жүгінген. Во время операции был задет лицевой нерв. Ота кезінде бет бөлігінің жіңішке тамырларын кесіп кеткен. Операциядан кейін баламның жарты беті істемей қалды. Біз не тамақ, не су іше алмадық. 10 ай емделдік. Сонда да баламның беті қалпына келмей жатыр. Отаны 2022 жылы 5 маусымда жасады. Ал оталарды ұйымдастырды деген компания басшысы алдымен атана жауапкершілік алуы тиіс дейді. Сонымен қатар өзіне тағылған айыппен келіспейді. Алайда үндістандық дәрігердің лицензиясы жұмыс істегенін растап отыр. Ол үшін айыппұл төлегенін де мойындайды. Тут уже проявление халатности самого родителя к своему ребенку. Бұл жақта біріншіден ата-аналардың өз баласына деген салғырттығы. Олар сол кезде отаға көңілі толмаса айтулары керек еді. Енді 2-3 жылдан кейін келіп арызданбай. Ал анау бетінің бір жақ бөлігінен зақым келді деген ата-анаға айтарым ол мүмкін емес. Өйткені дәрігер нейромониторды қолданып ота жасады. Ол қан тамырларын байқамай қалмайды. Бірақ бәрі аяқ асты ғой, кездейсоқ қиындықтарды ешкім алдын ала білмейді. Ал үнді дәрігері 2 жыл болды. Қазір Қазақстанда ота жасамайды. Ол Дубайда. Медициналық орталық осы уақытқа дейін Астана қаласында жұмыс жасап келеді. Астана қаласының халқына жалпы мен ойлаймын басқа жақтан да порталмен келген адамдарға медициналық көмек көрсетіліп жатыр ол мекемеде. Сондықтан ол мекеменің не жақсы, не жаман екеніне баға бере алмаймын. Бізге түскен арыз шеңберінде біз тексеріс жүргіземіз. Тексеріс барысында егер де ауытқулар болса және де материалдар полиция департаментіне жолданады. Ал центрда жалпы лицензия жоқ. Сондықтан оған енді лицензия жоқ деп айтуға болады. Арызданушылар аталған компанияға төлеген ақшамызды қайтарып алсақ дейді. Өйткені бұған дейінде дәл осы компаниядан зардап шеккендер сот арқылы төлеген сомасын кері алғандарын естіпті. Әлібек Шынтемір, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.